Қалайсыздар достар? Бүгінгі видеода қарастыратын тақырыбымыз бұл inducement, яғни IDM. Бұл туралы сіздерге бүгін толыққан түсіндіріп беруге тырысамын, және жалпы соны қолдану арқылы қалай позицияға кіреміз, оны қалай дұрыс белгілейміз, сол туралы айтып беремін. Бұл схемада мен IDM-нің қалай қалыптасатынын, және оны крупный капитал қалай барып алатынын, және ары қарай өзінің бағытын жалғастыратынын сызып көрсетіп қойдым. Бірінші бізде баға ең биік нүктені қалыптастырады, яғни high максимум, содан соң ол коррекция, кейін осы ең биік максимумның үстінде орналасқан ликвидностьті шешеді, яғни ликвидностьтерді алады осы максимумның үстінде орналасқан. Кейін баға диапазонға қайтады, ары қарай өзінің бағытын өзгертеді, яғни структураны осы жерде бұзады. Содан соң баға қысқа мерзімді коррекция жасайды, яғни бұл ішкі ликвидность немесе swing high. Содан соң қайтадан трейдерларды, яғни позицияға көбірек кіруге және өзінің стоптарын безубыточностьқа қоюға итермелейді. Мысалға қалай? Егер осы жерден позицияға кірген трейдерлар болса, олардың стоптары алғашқыда осында болады. Содан соң баға екінші рет структураны өзгерткеннен кейін олар бірден стоптарын безубыточностьқа қояды. Яғни осы жерде сильный максимум бар деп ойлайды, баға бұл жаққа келмейді деп ойлап, осы жерге стоп-лоссын орналастырады. Кейін бізде крупный капитал дәл осы жерге келіп, осы жердегі IDM-ді алады, содан кейін барып қана бізде өте белсенді тез қозғалыс басталады. Және бұл жақта екінші тараптағы трейдерлар бар, олар екінші структура бұзылғаннан кейін осы жерде позицияға кіреді. Яғни осы жерде имбаланс пайда болса, сол жерден позицияға кіреді, стоптарын осы максимумның үстіне қояды. Ары қарай баға оны шешеді, сосын өсіп кетеді. Екінші модель бізде алдыңғысы трендтің өзгеру кезінде, яғни разворот кезінде пайда болатын IDM болса, ал бұл трендтің жалғасуы кезінде қалыптасатын IDM. Бұл қалай? Осылай бізде структура төмен қарай жылжып келе жатады, сосын баға бізде өзінің артында неэффективность, яғни имбаланс қалдырады. Кейін дәл сол жерге ішкі ликвидность немесе кез келген бір максимумды қалыптастырып, төменге қарай жылжып бастайды. Дәл осы кезде трейдерлар осы максимум үстінде тұрған стоптарын осы максимумға орналастырады, немесе кейбіреулер осы жерде тағы да бір интересный зонадан позицияға кіреді. Сол кезде крупный капитал осы максимумның үстінде орналасқан ликвидностьтерді алады, яғни IDM-ді шешеді, содан кейін барып қана өзінің белсенді қозғалысын ары қарай жалғастырады. Схематикалық мысал түсінікті болды деп ойлаймын. Енді графикалық мысалға көшейік. Бұл мысалда баға консолидацияда қозғалып жатқанын байқауға болады, себебі біресе төмен кетеді, біресе жоғары, кейін төмен, кейін жоғары, осылай қозғалып жатыр. Енді бұл жерде бізде баға консолидацияның максимум шешкен, кейін қайтадан келіп, осы жерде біз консолидацияның минимумын көріп тұрмыз. Баға енді осыған пробой жасап, кейін осы диапазонға қайтадан кіру керек. Біздің келесі мақсат сонамыз, ол осы максимум. Енді келесі керек қозғалыс бұл структураның өзгергені. Мінеки бізде структура толығымен өзгерді. Біріншісінде келіп тек қана свип жасаған еді, сондықтан мен екінші подтверждениені күттім. Келесінде бізде баға келіп толығымен структураны өзгерткен болатын. Енді келесі кезекте бізде IDM-дерді анықтау керек. Ол өздеріңіз көріп тұрғандай осы жердегі минимумдар. Көпшілік трейдерлар стоптарын осы жерге қойған болса, осы жерге безубыточностьқа немесе келесі екінші трейдерлар осы жерден позицияға кірсе, стоптарын осы жерге қоюы мүмкін. Сондықтан бұл бізде IDM болып саналады. Бағаның осыны шешкенін күтеміз, және келесі мақсат зонамыз ол осы жер. Сондықтан белгілеп қояйық. Мінеки IDM-ді шешті, енді ары қарай баға жоғары кетуі қажет. Келесі мақсат зонаға дейін. Мінеки мына жерде бізде баға өсіп бара жатқан сияқты болды. Тағы да трейдерларды позицияға кіргізді, сосын тағы да бір манипуляциялар қозғалыс жасады, стоптарды алу үшін. Содан кейін бізде өте белсенді
қозғалысты көріп отырмыз. Ары қарай бізде тағы баға төмен қарай түсіп келе жатыр. Мына жерде тағы бір IDM болған еді. Оны да жаңартты. Және ішкі жақтағы имбаланс зоналары. Мына жерде бір имбаланс свип болды. Яғни ликвидность шешті. Және мына жерде жаңа бір ордер блок зонасы қалыптасты. Ары қарай баға дәл осы зонадан реакциялық өседі ме, немесе тағы да бір рет осы жердегі ликвидностьке обновление жасайды ма? Жоқ, бізде баға осыдан асып өте алмады, себебі мына жақта ликвидностьтер шешіліп, IDM-дер, яғни IDM-ді алған болатын, және осы жерде ордер блок зонасын қалыптастырып, ары қарай жоғарылауын жалғастырды. Мен бұл жерде екі модель түрінде көрсеттім. Біріншісі разворот кезіндегі IDM-нің шешілуі, екіншісі бағаның жалғасып бара жатқан кезіндегі имбалансқа тест жасап, сол жердегі ликвидностьтерді тазартып, ары қарай өсуі. Мінекей біздің тағы екінші мысалымыз. Бұл да дәл солай разворот кезіндегі IDM-нің алынуы. Мына жерде бізде баға соңғы рет ең төменгі нүктені қалыптастырады, және соны белгілеп қоямыз. Осындағы ликвидностьтерді шешіп, баға бірден диапазонға қайтуы қажет. Мінекей баға ликвидностьтерді шешті, және бізде структуралық нүкте ол осы аймақта орналасқан. Осыны белгілейміз. Мінекей толығымен бізде структура өзгерді, және IDM-нің қалыптасуын күтеміз енді. Біріншіден бізде мына жаққа келіп баға имбалансқа тест жасап жатыр. Ары қарай имбалансты 100% толтырып, жоғары көтеріліп бара жатқанын көруге болады. Мінекей бірінші минимум және екінші минимум. Және осы жерде баға бізде қайтадан келді. Мына жердегі ликвидностьтерді шешті. Енді бізде баға ары қарай разворот жасау үшін міндетті түрде осы зонадан асу керек. Яғни бізде ордер блок зонасы қалыптасады, ары қарай баға өсуін жалғастырады. Ал егер баға екінші осы IDM-ді алатын болса, ішкі ликвидность, онда тағы да бір осы жаққа дейін импульстік қозғалыс қажет. Мінекей бізде баға мына жақта ешқандай разворот жасаған жоқ. Екінші IDM шешуге келген болатын. Енді келесі баға разворот жасайтын болса, онда осы қатар орналасқан свечалардың үстіне барып жабылу керек. Ары қарай немесе осы максимумнан асу керек. Тренд сонда өзгереді. Ары қарай баға өсуін жалғастырады. Осы жерге келіп, осы қатар орналасқан свечалардың асып барып жабылды. Біз енді позицияға кірсек болады. Бірден маркеттік баға бойынша кіріп кетсек болады. Take profitті 2 аралық қоямыз, немесе осы жерден кірсек болады. Бірақ кейбір жағдайларда баға ордер блокқа тест жасамауы мүмкін, яғни STB зоналарына, сондықтан маркеттік бағадан кіріп кетеміз. Мінекей, дәл осы жерден кіргенімізде біз 2 пайда табуға мүмкіндігіміз болған. Осымен видео аяқталды. Сіздерге бұл тақырып түсінікті болды деп ойлаймын. Егер түсінбесеңіздер, графиктен бірнеше практика жасау арқылы меңгеріп алсаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет. Келесі видеоларда кездескенше.